Баршаңызға сәлем, сіздермен мен Сандуғаш. Менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай және тез дайын болатын салаттың түрімен бөлісетін боламын. Бізге қажетті заттарымыз: кукуруз, майонез, жұмыртқа, кириешки, кейін огурцы, колбаса, майонез керек болады. Біз колбасамызды соломка етіп турап алатын боламыз. Сіздер колбасаның копченый түрін қоссаңыздар да болады. Менде бүгін осылай вареный түрін қолданып жатырмын. Барлығын соломка-соломка етіп турап алатын боламыз. Достар, менің арнама жазылмаған болсаңыздар, жазылып, қоңырау белгісін басып кетсеңіздер, алдағы уақытта менің жаңа рецепттерім шығып жатса, сіздер бірінші болып көретін боласыздар. YouTube каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Лайк, комментарий басып қойсаңыздар болады. Комментарий жазып, сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойсаңыздар болады. Мен ашып оқитын боламын. Колбасамыздың барлығын турап алдық. Енді жұмыртқамызды да тура солай соломка етіп турайтын боламыз. Соломка турап алатын боламыз. Заттарын сіз өзіңіздің келетін қонақтарыңызға қарай көбейтіп немесе азайтуларыңызға болады. Асығыс кезде өте тез, жылдам дайын болатын салаттардың біреуі. Дәмі де өте керемет болып шығады. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Жұмыртқамыздың барлығын турап алдық. Енді огурцымызды да дәл солай соломка етіп турап алатын боламыз. Достар, менің YouTube арнама өтіп, керекті рецепттеріңізді алсаңыздар болады. Тағы да қандай рецепттермен бөлісейін, комментарий бөліміне жазып кетсеңіздер болады. Осылай огурцымыздың барлығын турап алатын боламыз. Достар, видеомды соңына дейін көріңіздер. Видео жасап көрулеріңізге болады. Барлығын осылай барлығын турап дайындап алдық. Енді бұлардың барлығын араластыратын боламыз. Майонез қосып араластырамыз. Жұмыртқамызды, колбасамызды салып алдық. Кириешкиімізді салдық. Огурцымызды де салып алдық. Кукурузымызды салатын боламыз. Бәрін қосып алдық. Енді майонез қосып араластыратын боламыз. Кішкене шым-шым тұз салып жіберсеңіздер болады. Немесе қажет емес, көресіздер. Дәміне қарай көріп салсаңыздар болады. Жақсылап араластырып аламыз. Салатымыз дайын. Видеомды соңына дейін көргендеріңізге алғысым шексіз. Менің каналыма тіркеліңіздер. Сіздермен Сандуғаш.